Жиында бас қосқан сәулетшілер алматылықтар тынығатын орталық демалыс саябағын 12 аймаққа бөлуді жоспарлауда. Әуелі бағы аумағындағы жасыл желекке зиян келтірмей, тұйық және ретсіз салынған жүргіншілер жолын жойып, демалыс аймақтарын жасау көзделіп отыр. Басты мақсат бақтың тарихи мәнін жоғалтпай, көгалдарды сақтай отырып, бірыңғай стилистикалық келбет беру. Қала тұрғындары бала шағасымен бос уақыттарында саябаққа демалуға келгенде табиғатпен өзара байланысты сезінулері қажет. Ондағы өсімдіктердің қалай өсіп жатқанын өз көзімен көріп, қажет болса өз қолымен қамқорлық жасаса да болады. Яғни біздің мақсатымыз тұрғындарды табиғатты аялап, күтуге бейімдеу. Сонымен қатар тұрғындардың ойдағыдай тынығуына жағдай жасау. Атакент аумағында биыл бірқатар өзгерістер күтіп тұр. Аймақ бірнеше бөлікке бөлінеді. Жоба бойынша көңіл көтеру орындары, спорт және балалар алаңдары пайда болады. Бұған қоса мұндағы жасыл желектің саны артпақ. Ең бастысы, бұл жерге тұрғындардың жыл бойы үздіксіз келуіне мүмкіндік туады. Идея авторлары Атакенттегі көрме орталықтарын қайта жаңғыртуға ниетті. Бізде мұнда орталық біреу ғана, сондықтан оның мейлінше жақсартуымыз керек. Біз бұл кешендерде түрлі шаралар өткіземіз. Кей тұста ол нысандар заман талабына сай келмейді. Міне осыны ескерген жөн. Ал бірінші президент саябағында еңкейген қарттан еңбектеген балаға арналған 7 тақырыптық аумақ жасау көзделуде. Сондай ақ аталмыш саябаққа 2 қосымша кіру есігін жасау қарастырылуда. Ол Дулати және Азамат көшелері жағынан жасалмақ. Айта кетер жайт, демалыс орындарын жаңарту жұмыстары Алматының 2020 жылға дейінгі даму бағдарламасы аясында жүзеге асатын болады. Жиын барысында қаланың біртұтас сәулеттік стилін қалыптастыру жайы да сөз болды. Қала құрылысы кеңесінің мәжілісінде мәлім болғандай, бұдан былай Алматы мейлінше жарықтандырылмақ. Ал көшелердегі ақпараттық тақталар, аялдамаларды және өзге де орындарды қазақы өрнектермен әрлей отырып бір үлгіде жасау жоспарлануда. Айдан Амеранбайқызы, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.